Алдыңғы видеоны енді монтаждау, кесуді үйретемін. Қараңыз, мен S кнопкасын бассам, былай болады, видео бассам, былай өзгереді. Міне, көріп тұрғандай, мына жерде бізге, мен көбінесе тек қана S пен V мен жұмыс істеймін, қалғаны керек те емес. Кейде текстті қолдануға болады. Мысалы, осы екі араны кесіп жіберу керек болса, қысқартып жіберу керек болса, өйстіп жасай қоямыз. Мына жерге былай артына өйте салайық. Бар. Все, осылай кесетін жерді кесеміз және де былай қозғаймыз. Мына екеуін бір бірінен «отменить связь» деп ажыратып тастауға болады, орнын қозғап және де кесіп кесіп керегін. Сосын мына, мысалға, тағы бір не маңызды жерін көрсетіп жіберейін. Мына, мысалы, мына жерде загрузка болып жатыр, иә, оны тездетіп жіберуге болады. Қай жерде загрузка бітеді, көреміз. Мына жерден қараймыз, қай жерге загрузка бітеді, то есть ұсынып кеткен жерге қоямыз да, мынаны белгілейміз. Сосын маңызды жер, былай ашамыз да, мына жердің дауысын басып тастау керек. Жерге, керек жеріне дауысын. Ух ты, оказывается, 2020-да максимум бар екен. Міне, мына дауысын басып тастадық. Тым қатты басып тастағандықтан, біздер -13-ке қойып қойып, қарайық та. Болмаса дауысын басудың мынандай түрі бар: элемент управления және де громкость. Жаңағы мынаны, көкті алып тастау керек общий не істеу үшін. 29, 20 деп қояйық. Так, көкті не үшін алып тастайтынымызды, не үшін керектігін кейін, алдағы уақытта түсіндіретін боламын. Сосын оң жақ кнопканы басамыз видеоның үстіне, скорость, продолжительность, мысалға, 500 деп қояйық. Сосын ара қашықтықты қысқартып тастау үшін бүйтіп кетіріп, кетіре салуға болады. Не болмаса Delete-пен, не болмаса Shift Delete-пен істесеңіз, кетірсеңіз, мынау автоматически қай жерде тұрса да, қазір көрсетемін. Мысалға, V, мысалы, мына жерде тұрса да, Shift Delete дегенде мына видеоның басынан басталатын болады. Ал көз көрейік мынаны. Одан да тездетіп қояйық, өйткені бізге 1000 қылтып қояйық. 1000 деген 10 есе деген тез, 1000%-ке. Осымен болды. Сау саламатта болыңыздар. Келесі сабақта тағы пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Подписаться етіп қоюды ұмытпаңыз және де колокольчикті басып қойыңыз, қызықты, керекті видеоларды кетіріп алмас үшін. Сау болыңыздар.